қатысты тапқыр ойларымен таң қалдыратын қызық екен бағдарламасы. Қызық екеннің қызығынан қапыл алмаңыздар. Әлемдегі ең ұзақ жасаған қариялардың 60% әйелдер екен. Қызық екен. Ал ендеше бүгін білекті бірді жығар, білімді мыңды жығар дегендей өздерінің нағыз біліміне сеніп келіп отырған ойыншылармен таныс болыңыздар. Менің сол қапталымда тұрақты топ басшымыз Жанболат Мырза және оның көмекшісі белгілі әнші Жігер Мырза. Әрине олардың қарсыластары топ басшымыз Аман Тасыған және оның көмекшісі Ербол Мырза. Жанболат Мырза, Аман Мырза, бүгін қарсылас болған менде өмірде жақын дос екендеріңізді білеміз. Ең қызығы, сіздердің жалпы өздеріңіздің өмірлеріңізде бір ұқсастық бар екен. Мысалы, менің білетінім, екеулеріңіз бір жылы туған екенсіздер. Тіпті айларыңызда бір ау дейміз. Тағы қандай ұқсастық бар? Енді екеуміздің бір ұқсастықтарымыз, екеумізде 1988 жылы туғанбыз, сәуір айында дүниеге келген екенбіз. Сонымен қатар, бір қызығы, екеуміз бір маркалы автокөлікті тізгіндеп жүрміз. Сонымен қатар, мемлекеттік нөміріміз де бірдей екен. Керемет. Көліктің түсі де бірдей. Түсі де бірдей. Балашағамыздың саны да бірдей. Солай ма? О, қараңыз, Аманда да бір әйел, менде де бір әйел. Тамаша. Тамаша, ұзағынан болсын. Әрине, айналаңды таспен емес, доспен қоса деген осы болса керек. Мәңгі бақи, бірге дос болып жүре беріңіздер. Содан кейін, Рахман аға, бізді тамашалап отырған көрермендерге бір ескерте айтқым келеді. Айтыңызшы. Құрметті көрермендер, қызық екен бағдарламасын тамашалап отырсаңыздар, бізге жанкүйер болуларыңызды сұраймыз, себебі бойға емес, ойға сеніңіздер. Менде ескертіп айтайын, құрметті көрермендер, ойы бар бойға сеніңіздер. Қандай тамаша. Мінекі қызық екен шынымен. Ал енді олай болса, ойын шартымен таныс болайық. Ойынға екі топ қатысады. Әр топ екі ойыншы және жанкүйерлерден құралған. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10,000 теңге тігіледі. Ал егер ойыншылар сұраққа жауап бере алмаса, жанкүйерлерден көмек сұрайды. Бұл мүмкіндік бір ақ рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Кімнің жеңіске жететінін дәл осы сұрақ анықтайды. Ойын ережесімен таныстық. Ал енді қай топтың бастайтынын анықтауымыз керек қой. Әлбетте. Ол үшін көрермендер санын білуіміз керек. Жанболат Мырзаның көрермендерінің саны жанкүйерлерінің 49. Аман Мырза, сіз білесіз бе? Қызық екен. Сіздердікі де 49. Ол үшін біз не істейміз? Рахман аға, ойлағам ғой. Жоқ дегенде жанкүйерлеріміз бөлек болса екен деп. Мінекей, ұқсастықтарыңыз әлі қалмай жатыр ғой. Әне мен. Иә. Сондықтан енді біз қызық екен ойынын ойнаймыз. Өйткені анықтауымыз керек. Ортаға шығыңыздар, келіңіздер. Оны білесіздер ғой. Қызық екен дейміз. А, күреспейміз ба? Жоқ. 1, 2, 3. Қызық екен. Кім бастайды сонда? Жанболат бастайды. Жәке, қош келдіңіз тағы да. Сонымен тақырыптармен таныс болайық. Бас ауырса, Мәссаған, жетістік жолы, келінге кеңес, тапқыр жәндік, ойлан тап, табыс көзі, адам мен маймыл, кім кінәлі, екі жұлдыз, жасырын ұяшық, деген екен. Сонымен таңдау. Енді атам қазақ білесіздер, ежелден қонақ сыйлаған халықпыз ғой. Жігер деген бауырымыз білесіздер, білімді, ірі, тас шайнап топырақ түкіріп жүрген жігіттердің бірі. Сондықтан да Жігер, өзің бір таңдаш бас ауырсаны. Бас ауырсаны таңдайық. Бас ауырса. Керемет таңдау. Ендеше ашамыз ұяшықты. Бас ауруын дәрі дәрмексіз қалай басуға болады? Глюкоза қосылған газдалған сусын ішу керек. Лимон қосылған қара шай ішу керек. Банан шырыны қосылған сусын ішу керек. Ал жалпы бастарыңыз ауырса не істейсіз жалпы? Таңдаған Жігер, Жігер жауап берсін. Бұл жерде кімнің бас ауырды деген мәселе сияқты. Ауруына дәрі дәрмексіз қалай бас ауырды? Қайсын қолданар едіңіздер? Глюкоза дәрі дәрмекке қосылады. Дәрмекке қосылады. Глюкоза қосылған газдалған сусын ішу керек дейді. Лимон қосылған қара шай ішу керек. Негізі біздің жалпы мына шайға отырып қалған көбісі біледі, бас ауырса шай ішеді көбі. Иә. Басталып кетті шайнекті қойшы дейді ғой ауылда. Иә. Лимон қосылған қара шай. Сіз олардың қатарына жатпайсыз.
Мен шайға жоқ. А, Жігер мырзашы. Жігер. Енді, расында басымыз ауырып кетті, шай қойып жүрсіз деген сөзді көп естиміз. Жалпы атасы мен әжесінің балалары сондай болады. Әрине, атамыз, әжеміз бұрын сондай бас ауырғанда шай ішетін. Әрине. Банан шырынын қосылған сусын ішу керек дейді. Енді мен өзім жалпы осы уақыттан өмір сүргелі глюкоза қосылған газдалған су мен банан шырыны қосылған суын ішу керек дегенді естімеппін, бірақ шай туралы білемін енді мағлұматты. Бірақ енді жігер өзің көр, маған бәрі білемін. Жоқ. Лимон қосылған қара шай ішу керек деген таңдайық. Таңдайым де. Таңдайық. Яғни топ басшысы сіз сенесіз ғой. Мен жігерге сенемін. Жақсы. Екінші нұсқаны таңдап көрейік. Екінші нұсқа лимон қосылған қара шай ішу керек деген нұсқа. Қабылдаймыз, енді дұрыс жауабын көрейік. Әдетте адам ағзасына су жетіспеген кезде бас ауыра бастайды. Бас ауырған кезде алкогольді ішімдіктер мен кола сияқты сусындардан бас тартқан жөн. Себебі олардың ағзадағы суды қуатын қасиеті бар. Мұндайда лимон қосылған қара шай жақсы көмектеседі. Өйткені шай қан тамырларын кеңейтіп, лимон құрамындағы салицил қышқылы ауырғанды басады. Тамаша, қорытындарыңызда 10 мың теңге. Лимон демекші. Бірден қолға бермейді оны. Иә. Лимон демекші, үйдегі келініміз егер тамақ пісіріп жатқан кезде астың дәмін ашығып берсе, тұзды көп салса, лимон суын қоссаңыз, деп дәмді керемет тағам болып шығады. Мен қайдан білейін, махаббат жақсы көреді екен деп жей беремін ашығысы деп. Бұдан кейін біліп жүресіздер. Сонымен Аман мырза. Жәке. Алғашқы 10 мың теңгеңіз құтты болсын. Рахмет. Және бізге жұғысты болсын. Сіздерге сәттілік, өзіме жеңіс тілеймін. Енді менің қасымда әнімен талай жүректі тебірентіп тербеп жүрген Ерекем бар. Ерекем бар жерде берекем бар, берекем бар жерде мерекем бар дей келе. Ерекеңе мүмкіндікті бергім келеді. Қай ұяшықты таңдаса да мен көнем. Бұй-бұй. Ақындарға шай құйылсын. Демек оңайлау тақырып таңдаған бұрсы. Мүмкін болса. Бәріміздің алдымыздан жүрген жұлдыздарды көрейген екі жұлдыз. Екі жұлдыз деген ұяшықты Ерекең таңдағысы келмейді. Керемет, керемет. Екі жұлдыз. Екі жұлдыз Рахман ағаға жақын. Зыл темірші Илья Ильин мен әншісі Псайды не байланыстырады? Илья Псайға киім сыйлады. Псай Ильяға ән арнады. Екеуінің бірге түскен селфиі Кореяда ең көп лайк жинады. Ал ақылдасыңыздар. Ерекеңнің пікірін тыңдаймын. Зіл темірші Илья Ильин ол қазақ жұлдызы, Псай Корея жұлдызы, екеуі не байланыстырады? Енді Илья Псайға киім сыйлады дегенді естімедік. Псай Ильяға ән арнамағаны белгілі енді. Әлбетте, иә. Бірақ Ильяның Кореяға барған бармағанын білмейді екен мен. Естіген жоқ па? Нақты ақпарат жоқ. Неге ән бар ғой? Оппа, Илья стайл дейтін. Демек екеуінің бірге түскен селфи Кореяда ең көп лайк жинаған, мүмкін сол. Яғни сіздің ішкі интуицияңыз осынша үшінші нұсқаны дұрыс деп тұр ғой, иә? Солай сияқты ма деп қоямын, бірақ ал енді болмаса бүлік шығармыз енді бәріміз Ильяға. Онда талдау жасап көрейік. Шынымен де Илья Псайға киім сыйлады деген құлаққа сыймайды. Екіншісі, Псай Ильяға ән арнады. Ән әлемінде жүрген азамат Ербол менің қасымда отыр, сондықтан да ән арнауы мүмкін емес. Өйткені ән арнаған жағдайда да түсінбейді. Ал үшінші кішкене санаға сыйымды, өйткені ең бірінші кезекте екі жұлдыздың жұлдызы жанып тұрған шақта селфи трендке айналды, сондықтан да үшінші нұсқа бірінші кезекте менің мейманымның интуициясы алдамайды деп сенем, екінші кезекте логикаға қисынға келеді. Яғни үшінші нұсқа. Олай болса қабылдаймыз, иә, енді дұрыс жауабын көрейік. Gangnam Style әнімен әлемге танылған оңтүстік кореялық әнші Псай 2015 жылы Алматыда концерт өткізді. Концертке Қазақстан мен Ресейдің өнер жұлдыздары және танымал тұлғалары да қатысқан еді. Солардың қатарында қазақстандық зілтемірші Илья Ильин де бар. Осы кеште қазақстандық спортшы Псайдың иығына шапан жапқан болатын. Аман мырза, мен шапан. Аман мырза, мен сізге сұрақты бекер қойған жоқпын ғой. Илья Ильин тұрып жатқан мемлекетінің дәстүрін салтын сыйлайтын азамат. Иә. Шапаннан басқа бізде әрине бірінші кезекте
Қандай сүйіңіз болуы мүмкін? Жақсы, әдемі басталды деп ойлаймын. Кезе көздеріңізде. Аман, аман, досым, ойын алды. Сонымен Жанболат Мырза, аман, аманның жағдайы жаман ғой дейме? Оның жағдайы тәмәм. Сізде кезек. Енді біз өзіміз жігер екеуміз бұрыннан спорт жақсы көреміз. Сондықтан да Мәссаған таңдайық. Мәссаған яшығы әлемдегі ең үлкен тірі ағза. Австралиядағы үлкен барьерлер риф, Калифорниядағы генерал Шерман секвойясы, Орегондағы алып бал саңырауқұлағы. Мәссаған. Әлемдегі ең үлкен тірі ағза дейді, енді Австралиядағы үлкен барьерлер риф дейді. Калифорниядағы генерал Шерман секвойясы дейді, тисе терекке тимесе бұтаққа дейін деп отырмын шынымен. Сонымен үшінші нұсқаны таңдаймыз. Орегондағы алып бал саңырауқұлағы. Қабылдаймыз, енді дұрыс нұсқасын көрейік. 1998 жылы америкалық биологтар топырақты зерттеу кезінде үлкен аумаққа таралып өскен саңырауқұлақ тауып алады. Орегон штатындағы Малур ұлттық қорығында өсіп тұрған бұл алып саңырауқұлақтар 9 шаршы километрге, яғни 1200 футбол алаңының көлеміне дейінгі жерді алып жатыр. Бұл саңырауқұлақтардың жалпы салмағы 600 тоннадан, ал жасы 2500 жылдан асады. Гиннес рекордтар кітабына жер бетіндегі ең алып тірі ағза ретінде тіркелген филиппиндік алып қолтырауын ғалымдардың осы жаңалығынан кейін екінші орынға ауысты. Тірі ағза дегенде ана өседі ғой. Босама. Аман мырза. Бір емес, екі бірдей бас шықты. Ананың бәрі менің суретіме толу керек. Алда әлі ұяшықтар көп. Сонымен таңдау. Енді жаңа біз екі жұлдызды таңдап, санымызды соғып қалған жайымыз бар. Сондықтан да дәл қазір осы сұраққа дұрыс жауап бермеген кім кінәлі дегенді іздегіміз келеді. Сондықтан да кім кінәлі ұяшық? Кім кінәлі? Кінә менде деген не? Аңшылықтан бос қайтқан жолдасын жұбату дәстүрі, тұтқыннан босаған жауынгердің ханға төлейтін салығы, жеңген жақ жеңілген жаққа сыйлық тапсыратын айтыс түрі. Ал бірек. Кінә менен десем. Тұтқыннан босаған жауынгердің аңшылықтан бос қайтқан жолдасын жұбатуға кінә менен. Себебі егер анау аңшы аңды үркітіп алған жағдайда өзі кінәлі болып жолдасын жұбатуы мүмкін. Кінә менде деп. Иә, кінә менен. Өйткені анау атайын деп тұрған сәтте бір тасты немесе қорымды жаңағы домалатып алу арқылы аңды үркітіп алды. Бұл дұрыс жауапқа жақын нұсқа деп қабылдасақ болады, иә, Ермол. Дұрыс. Екінші, тұтқыннан босаған жауынгердің ханға төлейтін салығы логикаға сыймайды. Тұтқыннан босап тұрған жауынгер ханға неге салық төлеуі керек? Өзі тұтқында болса, ол тұтқындағы адамда қайдағы ақша салық төлеген? Иә. Ал жеңген жақ жеңілген жаққа сыйлық тапсыратын айтыс түрі. Енді айтыс деген қазақтың төл өнері, бұл айтыс түрі деген нәрсеге үңілу керек деп ойлаймын. Сондықтан да мен айтыстың түрін бірнеше өн білем, қайым айтыс болуы мүмкін, қыз бен жігіттің айтысы болуы мүмкін, бірақ кінә менде деген айтыстың түрі көрген жоқпын. Осы саналы 28 жас жылдық ғұмырымда деп қойшы. Сондықтан да бірінші нұсқасы санаға сияды деп ойлаймын. Егер аталмыш сұрақтың жауабы дұрыс болмаса, Ербол, кінә менде. Жақсы, қабылдаймыз. Ал. Қыз ұзату тойы үлкен мереке. Дәстүр бойынша тойда қалыңдықтың жеңгелері мен күйеу жанындағы жігіттердің айтысы болады. Бұл айтыстың аты «Кінә менде». Бір қызығы, айтыста жеңген жақ жеңілген жаққа арнайы сыйлық тапсырады. Бұл жеңілген жақтың көңілін көтеріп, олардың ойында кірбің қалмасын деген игі тілек пен жақсы көңілдің белгісі. Ербол мырза, кім кінәлі? Саналы 28 жыл дедіңіз ба? Жоқ, кінә менде деген айтыстың түрін аға, мысалы сіз... Бар екен, мен білемін. Бағдарламаның аты қызық екен. Ол еліміздің батыс өңірінде дамыған. Енді қайсыларыңыз батыстан екен білмеймін, бірақ батыс өңірінде дамыған. Ежелде болған. Енді жалпы қызық екен. Қызық екен ғой. Біле жүру керек екен. Иә. Кінә менде деген айтыстың түрін... Түртіп қою керек. Санаға түртіп қою керек екен. Жүрсін ағаға жолыққан кезде міндетті түрде айтамын.
20 мың теңгесі бар топқа мойын бұрайық. Көрерменнің бар ма неге? Көрерменде көмегі бар, бірақ сұраққа жауап. Бірақ сұраққа жауап. Мен кезекті Жігерге бергім келіп отыр. Жігер таңдасын, ұшқыр өзінің тапқыр ойымен деген ниетпен. Біз осылай қатармен кете береміз. Ай, ойланасың ау. Сонымен? Құпия ұяшықты таңдап көрейік. Құпия жасырын ұяшық, яғни. Құпия нәрсені жақсы көреміз өзіміз. Ашайық. Крахмалды суға йод араластырсақ, ол қандай түске боялады? Көк, сары, қара. Химиядан қалай едіңіздер мектепте? Крахмалды суға йодты араластырсақ. Йод, йодтың түсі. Қандай түске бол? Крахмалды су. Йодым қызыл қоңыр болады. Сары. Ол меніңше көкке айналмайды. Одан кейінгі нұсқа қара түске де айналмауы мүмкін. Өзі өйткені йодтың түсі қара қоңырда, ол суға салсаңыз қап-қара болып кетпейді. Сондықтан да меніңше екінші нұсқа деп ойлаймын, Жігер. Мен де солай ойлаймын. Өйткені бәлкім енді ол былай логикаға салып қарасақ, крахмалды суға йодты араластырған кезде крахмалдың йодтың құрамында бояуын азайтуы да мүмкін деп ойлаймын. Яғни сіздердің таңдауларыңыз сары. Келді, келмесе қалды. Сонымен екінші нұсқаны қабылдаймыз. Ал енді Дәуір мырзаны ортаға шақырайық. Ыдыс-аяқтың көптігіне қарағанда біздің бағдарламамыздың Эйнштейн атанған Дәуір мырза күрделі тәжірибе жасайсыз ау деймін. Иә, бүгінгі тәжірибем өте қызықты және күрделі болмақшы. Сондықтан жұмысымызға кірісейік. Іскесі. Иә, осындай үлкен су толы ыдысқа крахмалды барынша саламыз. Салыңыз. Крахмалды барынша салдық. Және оны жақсылап араластыру керек. Иә. Қандай ағашты аяқпен жақсылап тұрып араластыру керек. Аямай араластыр. Аямай араластырамын. Сап-сары қылып араластыр. Әзірше ақ. Қасыңа барып тұрайыншы. Басқа қоспа қосып кетпесін. Көк түс па, жоқ, қара түс па, бір нәрсе қосып кетпесін. Рахмана ғана сап-сары болып, біздің сары уайымымыз араластырған достығымыз жүрмесе екен деп күмәнданып отырмыз. Енді екінші ыдысқа йодты құямыз. Құйыңыз. Мінекей. Әліптің артын бағай. Мінекей, енді бізде дайын, тек қана жауабын табуына қалды. Иә. Қазір қосқан кезде қандай түс шығады екен? Көк, сары, қара. Ал, көздеріңіз жұмып тұрасыздар ма? Мен негізі көк түс шығады деп айтқан едім. Ал, кеттік, ал. Дайын болсаңыздар, біз бастаймыз. Қара. Аман аға. Аман аға, қолыңды алып қойыншы. Бұл жерде жағанан химия, галогендер тобына жататын йод көп деген металдармен және сутекпен әрекеттеседі, тікелей әрекеттеседі. Ал крахмалмен тікелей әрекеттескен жағдайда өзінің түстік ферменттерін өзгертіп, осындай жақсы реакция пайда болады. Біле білсеңіздер, 1814 жылы Жан-Жак Колин өзінің достарымен осындай реакцияны ойлап тапқан болатын. Назарларыңызға рахмет, менің қызықты тәжірибелерім әлі алда. Сізге де рахмет. Жанболат мырза 10 мың теңгеден қағылды, ал сарыуайымға салынған жігіттер не дейді екен? Деген екен немесе жетістік жолы. Деген екен немесе жетістік жолы. Жетістік жолы ма? Екеуінің ортасында табыс көзі тұр екен, сондықтан да табыс көзін көрейік. Табыс көзі. Ашайық. Джакартадағы көлік кептелісі кезінде адамдар қалай ақша табады? Жүргізушілердің көңілін көтеріп, жол бойындағы тамақтың дәмін татып, жолаушы болып. Мәссаған. Логикаға сыйымды бірінші нұсқа енді, мен ойымша көңілін көтеріп жүр. Қуырдақтың көкесін. Сендер Джакартаға барғанда не болсын дейді ғой қазақ? Жүргізушілердің көңілін көтеріп. Ақша табуға болады олай. Олай ақша табуға болады. Себебі кептелісте тұрған жүргізушілердің үнжір қасы түсіп тұрады, сондықтан да көңілін көтерген жағдайда разы болып ақша беруі мүмкін. Жоқ, бірақ бұл жол бойы тамақ сатып жүру мүмкін ғой, соған келді. Бірақ енді ақша табады, иә? Тамақтың дәмін татып деп тұр. Жолаушы болып деп тұр ғой. Жолаушы болып деген енді бұл келмейді.
Жолаушы болып ақша қалай табады? Жолаушы болып қалай ақша табады? Жолаушы болған адам керісінше такси қызметі үшін ақша төлеу керек еді ғой. Ақша бұл Джакартада, бұл Қазақстанда емес. Қазақша ойлай бермеңіз дейсіз. Де бірақ Джакартада басқаша болуы мүмкін ғой сол. Уақытқа жұмыс жасайық. Жолаушы болғанда көңілін көтереді ғой бәрібір сол, мысалы жолаушы болғанда да. Егер жолаушы болған жағдайда да көңілін көтеруі мүмкін, сондықтан да бірінші нұсқаны біз қабылдаймыз. Сонда да дұрыс тапады ғой деген ой тұр бірақ көрейік енді. Сонымен бірінші нұсқа қабылдаймыз. Индонезия астанасы Джакарта көлік кептелісінен қиындық көріп отырған қалалардың бірі. 1992 жылы жергілікті билік осы мәселені шешу үшін арнайы заң қабылдады. Заңға сәйкес ертеңгі және кешкі қарбалас кезінде жолаушысы 3 адамнан кем болса, жеке көліктерге басты көшелермен жүруге рұқсат жоқ. Қаланың кедей тұрғындары қарбалас қызған шақта бір көлікке отырған үшін кемінде $1 ақша алады екен. Жолаушы болу керек па? Жолаушы болып ақша табам. Мен сіздің жолаушы болғаныңды түсінбедім. Яғни аман мырза, көлік бос болмау керек қой. Адамдар болу керек қой ішінде. Соны отырып ақша тапқан ғой, көрдіңіз бе? Не үшін деймін сонда? Не бұл Джакарта ғой ол? Онда қалаға кіргізбейді. А? Онда қалаға кіргізбейді. Көлікті кіргізбейді. Адам болса айтты ғой бір нәрсе. Апатын сияқты. Сен Джакарта жоқ тұрған жоқ па? Жанболат мырза, бұл қызық екен бағдарлама сонда. Жанболат мырза. Шегінуге жол жоқ. Иә. Артымызда 20,000 теңге. Енді өзім 4 келін тәрбиелеп отырмын. Иә. Келінге қандай кеңес береді екен? Көрейік. Келінге кеңес па? Иә. Ашайық. Ақ түсті киімді жуғанда түсін сақтау үшін кір жуғыш машинаға не салған дұрыс? Жұмыртқа қабығын, тіс пастасын, ыдыс аяқ тазартқышын. Ал киімдерді жуғанда түсін сақтау үшін. Иә, жұмыртқа қабығын дейді. Бірақ біз жігер, бағдарламаның аты қызық екенін ұмытпайық. Бұл жерде былай шыға салады. Екінші жауап тіс пастасын дейді. Үшінші жауап ыдыс аяқ тазартқышын дейді. Қайсы болуы мүмкін? Көңілдеріңізге қайсы жақын? Енді бұл жерде тіс пастасын кір жуғыш машинаға салған болатын болсақ, онда киім қандай болып кетеді? Иә. Жоқ, былай да ойлауға болады жігер. Мысалы, тісті ағарту үшін жуады ғой. Жоқ, енді болды. Сонымен ыдыс-аяқ тазартқышы сияқты мен де сол. Менің ойымда. Қайсы? Үшінші нұсқаны таңдаймыз. Ыдыс-аяқ тазартқышы ма? Не болса да үшінші нұсқасын таңдаймыз, кінәлі көрермендер. Жақсы, қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабым керек. Түсін жоғалтқан ақ киімді қайтадан жалтырату үшін жұмыртқа қабығын пайдалануға болады. Жұмыртқа қабығын зығырдан жасалған қапшыққа салып, кір жуу машинасына киіммен бірге орналастыру керек. Мақұл, ары қарай кеттік. Кезек аман мырза, енді келесі жолы міндетті түрде табуға тілекшіміз. Рахмет, Рахман аға. Енді мына жерде біз бір емес үш бірдей сұрақтан сүрініп жатырмыз, сондықтан да бір жетістікке бастайтын жолды табу керекпіз деп ойлаймыз. Сондықтан да жетістік жолы. Әр адамның өзінің жетістік жолы болады. Олай болса, атақты ғалым Альберт Эйнштейн 1952 жылы қандай жетістікке жетті? Қосалқы актер ретінде Мерлин Монро ойнаған фильмге түсті. Физика саласынан Нобель сыйлығын алды. Израиль президенті болуға ұсыныс алды. Түсінікті. Ақылдасыңыздар. Үшінші жауап ереке. Израиль президенті болуға ұсыныс алды деген нұсқаға бас ауыртудың қажеті жоқ. Жоқ, тоқтайды. Бұл жерден неше түрлі бар ғой, жауаптар күтуге болады екен. Джакартада аман араласпасыз. Жоқ, мысалы қосалқы актер ретінде Мерлин Монро ойнаған фильмге түсті дейді. Ондай болған жоқ. Актер бұл Чарли Чаплинмен қаталасқан білемін екеуін. Бірақ Мерлин Монро екеуінің арасында ешқандай байланыс көрген жоқпын мен. Яғни бірінші нұсқа жоққа шығарамыз ғой, иә? Иә. Үшінші нұсқа мен осы екінші нұсқаны көруге болады. Енді Нобель алған ғалым екені белгілі ғой. Бұл жерде екінші жауап ма? Жауабы шатастыру мақсатында қойылып тұрғандығы анық. Себебі аталмыш ғалым шынымен де Нобель сыйлығын алды, бірақ ол 1952 жылы ма? Иә, соған байланысты. Қандай жетістікке жетуі мүмкін сол жылы? 1952 жылы.
Ал президент болуға ұсыныс алған нәрсені жетістік деп санауға бола ма? Жетістік неге жетістік? А неге президенттік ол деген үлкен? Жетістіктің ең шыңы ғой. Мысалы шығармашылық адамы, немесе ғалым, немесе актер президент болғысы келмейді де, оны жетістік деп санамауы мүмкін. Ол адам өзі ішінде. Ербол Мырзаның ішкі жан дүниесінің айғайын тыңдағымыз келеді. Сондықтан да үшінші нұсқаны біз дұрыс жауап ретінде ұсынып көрейік және жақсы қабылдаймыз. Жаңалық күтеміз. Израиль президенті болуға ұсыныс алды. 1952 жылдың қараша айында Израиль президенті Хаим Вейцман қайтыс болғаннан кейін осы елдің премьер-министрі Дэвид Бен-Гурион Альберт Эйнштейнге хат жазды. Бұл хатта премьер-министр әйгілі ғалымға Израильдің президенті болуға ұсыныс жасайды. Өмірін тек ғалымға арнаған Эйнштейн саяси тәжірибесінің аздығын алға тартып, бұл ұсыныстан сыпайы түрде бас тартты. Ал енді жалпы Эйнштейн 21-ші жылы Нобель сыйлығын алған екен. Бір қызығы, Эйнштейн мектепте өте нашар оқыған. Тіпті гимназияның бітіру аттестациясын ала алмаған ғой, аттестатын. Көрдіңіз бе? Сонымен, 10,000 теңгелеріңіз құтты болсын. Ана жерге бір адамның суреті шығып, көңіл күйім болып қояды да. Енді өзіміз жақсы ойланған, жақсы көреміз ғой жігер екеуміз. Адам мен маймылды таңдасақ деп отырмыз. Адам мен маймыл. Қазақстанда туған Шухрат Миталиповтың өміріне маймылдардың қандай қатысы бар? Ал керек болса. Ол маймылдарды клондаған алғашқы адам. Ол Шымкент хайуанаттар бағындағы маймылдардың сүйікті күтушісі. Ол Калифорния штатындағы үйінде 13 маймыл асырайды. Ал кеттік енді ақылдасып жүрді. Жігер сөйлесін. Енді Қазақстанда туған болатын болса, ол Шымкент хайуанаттар бағындағы маймылдардың сүйікті күтушісі де болуы мүмкін. Өйткені Шухрат деген ат бір жағынан сол шекаралас. Ойланайық бірақ. Маймылдарды клондаған алғашқы адам дейді да? Клон. Иә, клондаған. Қазақстанда туған Шухрат, ол Калифорния штатындағы үйінде 13 маймыл асырайды дейді. Оның не қатысы бар деймін де мен Калифорнияда? Маймылды кім асырамайды дейсіз бе? Иә. 13 маймылды не үшін асырады екен дейсің ғой. Иә. Енді бұл жерде ешқандай логика, ешқандай білім қолданатын керек жоқ. Мүмкін ол Қазақстанда маймылдарды алғаш клондаған адам болуы да мүмкін. Қазақстанда. Бірінші нұсқа деп ойлайсың ба? Иә, қазақстандық мүмкін сол жақта клондап отыр. Иә. Болды мүмкін. Топ басшысы, қол басшысы. Жігер дұрыс а, бірінші нұсқасын. Жанболат, сонымен? Жауап берсеңізші. Бір ма? Бірді көрейік. Яғни Жәкең сенімсіз түрде сұқ саусағын көрсетті, яғни ол бір деген нұсқа қабылдаймыз. Алматы қаласының тумасы Шухрат Миталипов биолог-ғалым. Мәскеуде білім алған ол 1995 жылдан бері ақыштағы Орегон университетінің маймылдарды және жасуша өзегін зерттейтін ғылыми орталығында жұмыс істейді. Ізденімпаз ғалым Миталиповтың өмірінде маймылдардың рөлі ерекше. Себебі қазақстандық ғалым әлемдік ғылыми ортаға маймылды алғаш клондаған адам ретінде танылды. Көмектеріңізге рахмет. Жақсы көмектестіңіздер. Ерболға 10,000 теңге қарызсыздар. Танымаймын. Жақсы. Сонымен Аман Мырза. Енді біз Ерекең екеміз ақылдаса келе деген екен деген нұсқаны таңдағымыз келеді. Ұяшықты. Сол деген екеннің артында біз жауап беруге тиісті сұрақ жасырын тұр деп ойлаймын. Жақсы. Деген екен. Әлем тілдерінің арасында үш тілді ұлы деп санаймын. Олар француз, неміс және қазақ тілдері деген кім? Василий Радлов, Герольд Бельгер, Лев Гумилев. Ал? Бельгер айтуы мүмкін. Гумилев айтуы мүмкін. Жоқ, Бельгер ол кісі енді мына қазақ жанашыры бір жағынан. Көбінесе көптеген жаңағы қанатты сөздер айтып кеткен. Иә, сондықтан да біз екінші нұсқаны дұрыс деп ойлап отырмыз. Бұған себеп. Бірінші кезекте Бельгер аузын бармайды неміс деп айтуға. Бірақ мойындауымыз керек. Заты неміс болғанмен, жан дүниесі қазақ, бірақ заты неміс.
затын... Сондықтан да неміс тілін мақтауы мүмкін. Бұл кісі қазақ тілінің қадірін жақсы. Иә, сонымен логикасы бар ма жоқ па? Шүкір. Өз түсінгендей болды, сондықтан таңдаңыздар. Тапқыр жәндікті көрейік. Жәндіктен қолымыз шығып отыр ғой дейсің ғой. Сіздер кішкене ойланып, ойланып тап сіздерге қалдырайық, иә, ойланыңыздар. Тапқыр жәндікті көрейік. Тапқыр жәндік. Ұсақ моллюскалар не істейді? Ау. Киттерді бала күтуші ретінде пайдаланады. Ойлан тап таңдайықшы. Дельфиндерді көлік ретінде пайдаланады. Акулаларды қорғаушы ретінде пайдаланады. Мәссаған. Киттерді бала күтуші ретінде пайдаланады. Дельфиндерді көлік ретінде. Енді біз мына нұсқаларға қарап отырсақ, моллюска дегеніміз сол теңізде болмаса мұхитта жүретін бір кішкентай балық. Сондай бір нәрсе деп ойлаймын, өйткені киттерді бала күтуші ретінде пайдаланады дейді. Дельфиннің нелерінің астыларында дейді. Дельфиндерді көлік ретінде пайдаланады дейді. Акулаларды қорғаушы ретінде пайдаланады дейді. Акуланы қорғаушы ретінде пайдаланады дегенге сенбеймін, өйткені акула жеп қояды. Ол ештеңеге оны сенуге жоқ, тоқтаңыз. Мүмкін, мүмкін болып қалуы мүмкін. Біздер акуланы бір жаман қорқынышты кейіпкер ретінде білеміз. Жыртқыш. Иә, дельфиндерді жаңағы адамды ойлайтын кішкене былай бір мінез құлқы жағынан ақ көңіл сондай бір жақсы бір. Сіз сияқты. Өзім сияқты ка. Сондықтан да жігер оза. Мен дельфиндерді көлік ретінде пайдаланады дегенге өзім іштей былай интуициям сезіп тұрған сияқты. Жігер мырза не дейді екен? Сен бұл жерден де екеуміз сәл кішкене тартсақ деп тұрмыз енді. Иә. Мен киттерді бала күтуші ретінде пайдаланады деген жауапты таңдасам ба деген ой бар, бірақ енді ойланып көрейік. Топ басшысы шешеді. Сонымен енді жігер маған келіспей отырсаң. Жоқ жоқ жоқ, келісемін. Жоқ, жалпы деймін. Рұқсат. Өзі балың өзіңе деген бар да. Жарайды енді, бұл жерде қызық екен деп бір әйтеуір бір дұрыс жауабын біле жатармыз, дұрыс емес болсақ. Сонымен? Сонымен мен қолбасшым не айтты соны көрейін. Қолбасшыны тыңдайсыз? Жоқ әлде. Тездетіңіздер енді. Қолбасшы. Бірді көрейік па? Көрейік. Жақсы. Қолбасшы. Сонымен таңдауларыңыз. Айтсайшы. Қане? Қолбасшыны тыңдайық. Яғни қолбасшы дельфиндерді де алғысы келіп тұр. Сонай ма Жанболат дұрыс? Иә. Жақсы. Екінші нұсқаны қабылдаймыз. Дұрыс, бұрыс екенін көрейік. Мұхиттағы ұсақ моллюскалар өздігінен орын алмастыра алмайды. Олар дельфиндердің қанатының астына жабысып, әрі қоректенеді, әрі жыртқыштардан қорғанады. Осылайша ұсақ моллюскалар дельфиндерді тіршілік ету құралына айналдырып, көлікті мінген жолаушыдай алып мұхитты аралап жүретін көрінеді. Қолбасшым, қолбасшым, қолбасшым. Мынау қолбасшым міне. Жанболат мырзаның түйсігі ешқашанда алдамайтыны мінекей, тағы бір мәрте, бірнеше мәрте көзімізді жеткізіп жатыр. Ал енді ойланайық, соның кейін табайық. Енді басқа мүмкіндік жоқ, осы ұяшықты ашып, артынан бақыт іздейік. Мүмкін деген екен де. Көрейік. Резеңке шарды қалай жаруға болады? Иіссудың көмегімен, балғын апельсиннің қабығымен, зарядталған екінші шардың көмегімен. Иіссудың көмегімен. Жоқ, бірінші өздеріңіз ақылдасып алыңыздар, содан кейін көрермендер тыңдап көресіздер. Талқылап көрсеңіздер. Иіссуды шашқан жағдайда. Ол жарылмайды. А, тоқтай тұр. Балғын апельсиннің қабығымен дейді. Балғын апельсинді мысалға сепсең құрғап кетеді ғой, тартылып. Сол сияқты апельсинде де сондай бір. Апельсиннің қабығын пайдаланып жаруға болады негізінде. Зарядталған екінші шардың көмегімен деген. Мүмкін емес. Мүмкін емес. Яғни бұл жерде ерекең екеуміздің ұсынып отырған нұсқамыз екінші, бірақ қабылдап қоймаңыздар. Біз көрермендермен ақылдасқымыз келеді. Көрермендер сіздермен қосылатын сияқты ғой, байқаймын. Ешкім қол көтерген жоқ. Осы санаға сияды, иә? Бәріңіз келісесіз. Яғни 49 жанкүйер толықтай келісіп отыр. Рахман аға, өзіңіз байқап тұрсыз ғой? Көрермендердің көзі де. Білмеймін, бірақ солай шығар енді. Жалпы біздің бағдарламада бұл бірінші рет болып отқан жағдай, көрермендердің барлығы толықтай келісін. Бұл бірінші рет болып тұр, сондықтан қабылдаймыз ба? Қабылдаймыз. Яғни екінші нұсқа балған апельсиннің қабығымен. Көрейік.
Егер апельсин қабығын сығып, шырынын резеңке шарға тамызса, не болатынын білесіз бе? Шар ине сұққандай лезде жарылады. Өйткені апельсин қабығының шырынында лимонен атты ерекше зат бар. Ал лимонен резеңкені, яғни табиғи каучукты ерітетін ерекше қасиетке ие. Қуаныштарыңыз ортақпыз. Негізі, қоржынымда 40 мың теңге бар сияқты қуанып жатқаным анық, бірақ енді қуануға тура келеді. 40 мыңда 20 мың деген қаржыменен екі топ мінекей соңғы 13-ші сұраққа да келіп жетті. Тақырыбы Абай әлемі. Бәстігіңіздер, сомаларыңыздың барлығын тігуге болады, егер Абай әлемі туралы білетін болсаңыздар. Болмаса, сақтықта қорлық жоқ дегендей, шамалы соманы тігуге де болады. Бірақ тіккен сомаларыңыз осы жиған ұпайларыңыздан, ақшаларыңыздан артық болмауы керек. Сонымен, бәс тігілді ма? Тігілді. Жанболат мырза, бәс тігілді. Бәрі кетті. Ал енді сұрақты тыңдаймыз. Абайдың қай баласы Максим Горький мен Джек Лондонның еңбектерін қазақ тіліне аударды? Микаил, Әбдірахман, Тұрағұл. 20 секунд уақыттарыңыз кетті. Студияда тыныштық. Ақылдасыңыздар, ойланыңыздар. Сонымен уақыттарыңыз өтті. Енді нұсқаларыңызды таңдаңыздар тез. Жанболат мырза, нұсқаны таңдаңыз. Сонымен кімнің қанша бәс тіккенін анықтайық. Аман мырза 20 мың, Жанболат мырза 9 мың. Ал енді қай нұсқаны таңдағандарыңызды білейік. Яғни Аман мырза екінші нұсқаны, ал Жанболат мырза бірінші нұсқаны. Неге Аман мырза екіні? Енді біз Ерекең екеміз ақылдаса келе, Әбдірахман, Максим Горький мен Джек Лондонның еңбектерін қазақ тіліне аударды деп ойлаймын. Жалпы Әбдірахман деген есім маған да ұнайды. Балам аты Әбдірахман, өзім Рахман. Я, сонымен Жанболат мырза, неге? Мен айттым ғой, мана жүрек қалауым. Енді дұрыс жауапты көрейік. Мінекей. Негізі Тұрағұл жеңді. Рахман аға, Тұрағұл деген интуиция болды. Тұрағұл таңдау керек еді. 20 мың қайда? Бәрін тігіп жіберген 20 мың қайда? Сонымен бүгінгі қызықты да тартысты сайыста Жанболат мырзаның тобы 31 мың теңге ұтып, оны әрине 49 жанкүйермен бөліскенде 51-ге бөлгенде 607 теңгеменен жеңімпаз атанды. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Қызықты сәттеріңіз көп болсын. Thank you.